Мен Қазақстан азаматымын. Астанадағы Қазақ гуманитарлық заң университетінің алдындағы алаңда осындай атпен патриоттық акция өтті. Оның барысында 3000-ға жуық адам бір мезгілде еліміздің әнұранын орындады. Акция жастарды отан сүйгіштікке тәрбиелеу, мемлекеттік нышандарға құрмет білдіру мақсатында ұйымдастырылды. Іс-шара кезінде Республикалық гвардияның құрмет қарауылда плац-концерт қойды. Менің ойымша бұл қолдау табатын дүние деп ойлаймын. Яғни бүкіл қазақстандықтар осы мен қазақстандықпын, мен Қазақстан азаматымын деп басын көтеріп айтатындай, өзінің әнұранын ешқандай шпаргалықсыз, әгір қағазсыз айта алатындай жағдайға жеттік деп ойлаймыз. Осы негізгі мақсат.